Саламатсыздар ма, балалар? 7-ші сынып, география. Бүгінгі өтілетін сабағымыздың тақырыбы – елдердің экономикалық жағдайы. Бүгінгі сабақтан меңгеретіндеріңіз – елдердің экономикалық географиялық жағдайын критерийлер арқылы сипаттау. Елдің нысандарға, құбылыстар мен антропогендік үдерістерге тарихи географиялық аймақтар, теңіз мен құрлық жолдары, экономикалық даму, көршілік жағдайы мен табиғат ресурстары елдің экономикалық географиялық жағдайы деп аталады. Олай болса, балалар, қазір бірге қарай отырып, Қазақстанның географиялық орнын сипаттайтын бейне материалды Қазақстан Еуразия материгінің ортасында және екі дүние бөлігінде орналасқан. Аз бөлігі Қазақстан аумағының 14% Еуропада, көп бөлігі 86% Азияда. Республиканың аумағы 2724,9 мың км² құрайды. Аумағының көлемі бойынша Қазақстан әлемде Ресей, Канада, Қытай, АҚШ, Бразилия, Аустралия, Үндістан, және Аргентинадан кейін 9-шы орында. Демек, экономикалық географиялық жағдай бұл елдің әлемнің экономикалық картасындағы орнын көрсетеді екен. Ендеше, елдің экономикалық географиялық жағдайын анықтайтын критерийлермен танысып шығайын. Елдің географиялық орны, шекаралас елдері, көршілік жағдайы, ірі көлік жолдарына қатысы, және табиғат ресурстар мен пайдалы қазбалары. Географиялық орнын анықтайтын критерийлермен танысайын. Теңіз маңында орналасуы, орталықта орналасуы, шеткері, перифериялық орналасуы. Мемлекеттің теңіз маңында орналасуы қолайлы экономикалық географиялық жағдайға жатады. Себебі теңіз маңында орналасу арқылы мемлекеттің теңіз сауда жолы жақсы дамиды. Дүние жүзіндегі ірі қалалардың көбі теңіз жағасында орналасқан. Олай болса, теңіз маңында орналасқан елдер бойынша мынандай сұрақтарға жауап беріп көрейік. АҚШ-тың оңтүстігіндегі көрші ел. Дұрыс айтасыздар, Мексика. Пирамидалар елі. Әрине, Мысыр. Әйгілі Эйфель мұнарасы орналасқан ел. Балалар, дұрыс айтасыздар, жауабы Франция елі. Мемлекеттің орталықта орналасуы деп жақсы игерілген экономикалық даму деңгейі жоғары аймақтарды айтады. Орталық дегеніміз елдің құрлықтың ішінде орналасқан білдірмейді. Мысалы, Аустралия үшін оңтүстік шығыс орталық болып саналады. Шектері перифериялық аймақтарды экономикалық даму деңгейі төмен елдер құрайды. Оған Латын Америкасы, Азия, Африканың дамушы елдері жатады. Картада көріп отырғандарыңыздай, шеткері перифериялық елдердің орналасуы көрініп тұр. Демек, бұл жерде Латын Америкасы, Африка, Азияның дамушы елдері жатады. Келесі критерийіміздің бірі – табиғи шектер арқылы өту. Мемлекеттердің шекарасы табиғи шеп арқылы, мысалы, өзендер, көлдер, теңіздер, таулармен де өтеді. Сонымен қатар құрлықта басқа мемлекеттермен де шектеседі. Олай болса, бірнеше мемлекеттерге мысал келтіріп өтейік. Қытай мен Непалдың шекарасы әлемнің ең биік нүктесі Эверест арқылы өтеді.
Швейцария мен Францияның арасындағы шекара Женева көлі арқылы өтеді. Аргентина, Парагвай, Бразилия шекарасы Игуасу мен Парана өзендері арқылы өтеді. Ауғанстан мен Пакистан арасындағы шекара Биік таулы өлке арқылы өтеді екен балалар. Көршілік жағдай дегеніміз, көршілес жатқан елдер арасында экономикалық, сауда-саттық, мәдени, рухани байланыстардың орнауы. Көрші орналасу елдердің экономикалық деңгейін, олардың қаншалықты тату екенін ескереді. Елдер арасында қалыпты саяси байланыс болған жағдайда әдетте оң ықпалы болады. Алдарымызда көріп отырғандай шетелдік Европаның саяси картасы. Европа елдерінің экономикалық географиялық жағдайы өзіне тән ерекшеліктермен сипатталады. Елдер өзара тығыз көршілік қарым-қатынаста. Ал солтүстік Африка мен оңтүстік батыс Азия елдерімен шектесуі арзан шикізат қорын пайдалануға қолайлы жағдай жасайды. Келесі критерийіміздің бірі елдердің ірі көлік жолдарына қатысы. Елдердің ірі көлік жолдарына қатысы дегеніміз, мемлекет арқылы халықаралық маңызы бар транзиттік жолдардың өтуі. Бұл критерий мемлекеттің экономикалық географиялық орнын қолайлы етеді. Алдарымызда көріп отырғандай, Қазақстан ірі көлік жол тораптарын кесіп өтеді. Атап атайтын болса, трассека, солтүстік, оңтүстік, орталық дәліз, солтүстік дәліз, оңтүстік дәліз, яғни қолайлы жол торабында орналасқан. Келесі критерийіміздің бірі мемлекеттердің табиғи ресурстары. Мемлекеттің табиғи ресурсы оның экономикалық географиялық жағдайын айқындайды. Пайдалы қазбаларға бай ма, кедей ме, немесе басқа да қандай табиғат ресурстар бар деген сұрақтарға жауап іздейді. Ал ендеше балалар, бүгінгі сабақ бойынша сабағымызға шолу жасап шығатын болса, мынандай жұмыс жасайық. Карта мен жұмыс, перифериялық елдер қай құрлықта ең көп орналасқан. Ия, дұрыс айтасыздар, өздеріңіз көріп отырғандай, шеткері перифериялық елдер Африка материгінде көп орналасқан екен. Жақсы. Географиялық орналасуы бойынша елдерді ата. Ия, Австралия аралды ел. Үндістан түйекті ел, Бразилия теңіз маңы елдері екен. Дұрыс айтасыздар? Я, балалар, бүгін біз елдердің экономикалық географиялық жағдайын критерийлер арқылы сипаттауды үйрендік. Ендеше үйге тапсырма, елдің географиялық орнына байланысты мемлекеттерді кескін картада кескіндеу. Осымен балалар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назар қойып, тыңдағандарыңыз үшін рахмет.